Йо, бәріңе сәлем, достар, бәріңе сәлем. Сіздермен бірге мен, Қазақ Про, достар. Енді жаңадан видео шығады, енді шығайын деп, достар. Бұл видеода, достар, біздер не видео десеңдер, бұл видео, достар, маған топ 5 ұнайтын ютуберлер. Енді бұл сол топ 5 ютуберлер ғой, достар, барлықтарың танитын шығарсыздар кім екенін, достар, иә. Ол үшін, достар, осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, смело лайктарыңызды бассаңдар болсын, жақсы жақсы комментарий. Иә, ал, достар, оның үшін біз видеомызға кеттік, достар, кеттік. Ela reclama que eu não respondo. Free Fire tomou minha mente, mas se tu brotar aqui em casa, o bagulho é diferente, é só pente, pente. Na sua chota quente é só pente, pente. Na sua chota quente é só pente, pente. Oi, me dá. Бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Қазақ Про, достар. Енді біздер бүгін жаңадан видео шығарып тұрмыз. Бұл видео, достар, барлықтары біледі деген ойдамыз, топ 5 ютубер деген, достар, видео, иә. Егер, достар, осы видеоға лайк баспасаңдар, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпа, достар. Ал, достар, енді мен қазір не айтайын деп тұрмын? Ну, қазір біз, достар, топ 5 ютуберлерді айтамыз, иә. Ол үшін бастамай тұрып лайк басайық, сосын каналға тіркелейік, сосын жазылу деген кнопканы ұмытпайық, иә. Ал, достар, бізде енді бесінші орында тұрған ютубер ол бізде Казгеймер, иә. Достар, Казгеймер, ну, болады, оны да, ну, маған ұнайды, бірақ ондай қатты емес, өйткені оның каналын жауып тастаған, иә. Көп подписчик бар еді оның, 60 мың подписчик, иә, бірақ ол каналды жауып тастаған, иә. Ол да топ ютубер деп айтуға болады, бірақ нормально түсіреді, достар, нормально. Енді, достар, біз төртінші орынға кеттік. Достар, мен тағы айтқым келгені, осы ютуберлердің канал ссылкалары осы видеоның төмен астында болады, иә, қарасаңыздар болады, ссылканың бәрі тұрады, достар, иә. Кіріп, ну, видеоларын көрсеңіздер болады, иә. Ал біз кеттік тағы да төртінші. Ал, достар, бізде төртінші орында тұрған ол бізде Бека Ютуб, иә. Бірақ маған, достар, Бека Ютуб, шынымен деп айтсам, ұнайды, маған қатты ұнайды, достар, Бека Ютуб, бірақ, иә. Бірақ ол, достар, подписчик аз болса да, бірақ нормально түсіреді, өйткені ол алдыңғы, ну, бір турнир болған, ол сол орыстардан көрініп, бірінші орын алып кеткен, иә, Бека Ютуб. Мен құттықтаймын енді, достар. Енді осы Бека Ютуб деген маған ұнайды, өте қатты ұнайды, достар, иә. Сіздерге ұнай ма? Давайте комментарий жазып кетейік, лайк басып, каналға тіркеліп кетейік, иә. Енді мен Бека Ютуб, мен не деймін енді, ссылкасы астында тұрады. Егер осы мені ютуберлер көрсе, өтініш, лайктарыңызды басып кетейікші, достар, иә. Мен енді осы тырысып жатырмын, достар, иә. Топ ютубер енді қазір төртінші орында тұрған Бека Ютуб, иә. Енді, достар, біз үшінші орынға кеттік. Ал, достар, біздер үшінші топқа келдік. Бұл үшінші топта бізде қазір кім деп ойлайсыздар, достар, иә? Бізде қазір Абеке деген, достар, ютубер, иә. Ол да, достар, қазір 30 мың подписчик бар, достар, ол өте күшті сан, иә. Енді мен не туралы айтсам болады, не айтсам болады Абеке туралы, достар? Абеке туралы өте топ контентный видеолар шығады. Ну, білмеймін, стрим болады ау деймін, стрим болады, иә. Сосын, достар, оттяжкалер әдемі кетеді, достар, хедшоттар, достар, әдемі кетеді, иә. Өздеріңіз осы Абекінің ссылкасіне кіріп, видеоласын қарасаңыздар болады, иә. Кіріп қарап көрсеңіздер, достар, әдемі оттяжка, топ видео шығарады, иә. Ал, достар, біз екінші орынға кеттік. Ал, достар, бізде екінші орында, екінші топ дегенде, Адайс тұр, достар, иә. Адайс не, енді маған не деп айтсам болады? Адайс болады, маған ұнады, достар, Адайс ұнайды, бірақ мен ондай қатты Адайсты жақсы көремін, достар, иә. Айтқандай, енді ұнамайды деген болады, ну, орташа болады, достар, иә. Ұнайды, ұнамайды, ұнайды, ұнайды деп десе, достар. Короче, мен Адайс туралы не айтсам болады? Ода, ну, топ килл істейді, әдемі киллдар істейді, стримдарын көріп жүрмін, достар, иә. О да оттяжка, әдемі оттяжка береді, білмеймін, бірақ қалай екенін, бірақ ол жауап бергісі келмейді, иә. Енді, достар, мен не айтсам болады екен сіздерге? Ну, Адайс кімге ұнайды? Давайте комментарийға жазып кетейік, иә. Ал біз, достар, бірінші орынға кеттік. Ал, достар, бізде топ 1-де тұрған, ну, қазақша Ютуб тұр, иә. Қазақша Ютуб, достар, маған өте қатты ұнады, достар, иә, ұнады даже, ұнайды даже. Мен, достар, енді қазақша Ютуб туралы не айтсам болады? Бірақ мен оның аянышты жерін білемін, достар. Мен оның каналына кіріп, сообществосын қарасам, достар, бір сообщениені оқып қалдым, иә. Достар, өте аянышты, иә. Қазақша YouTube, достар, видеосына қарасам, достар, ол сообществосына, достар, бір салып қойыпты суретті, иә. Оның екі аяғы жоқ екен, достар. Мен бірден оны көрдім де, өте қатты аяп кеттім, достар, иә. Енді, достар, мен қазақша ютубқа бердім деген ойдамын. Енді қазақша ютуб маған қазір бәрінен қатты ұнайтын сол қазақша ютуб, достар, иә. Бәрінің ютуберлердің ссылкасы төменде болады, иә. Оның, достар, килдары маған өте қатты ұнайды, достар, иә. Сосын, достар, өтініш, қазақша ютубты кім жақсы көреді, комментарий жазып кетейікші. Өте өте күшті оттяжка істейді, достар, иә. Мен маған барлықтарынан қазақша ютуб ұнайды, достар, содан аяп кеттім, достар, иә. Енді, достар, сол қазақша ютубқа бәріміз көріңіздер, сообществосын қараңыздар, достар, астына астын қараңыздар, достар, иә. Маған қазақша ютуб ұнайды, достар, просто аяп кеттім, достар, иә. Ал енді, достар, мен сіздерден кешірім сұрағым келеді. Енді көп айтып кеттім, достар, иә, кешірім сұраймын. Достар, егер сіздерге осы видео ұнаса, топ 5 ютуберлер ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп кетейікші, өтініш, достар. Тек сіздерге оп оңай ғой, тек лайк басасыздар. Сізден мен сізден лайк күтемін, ал сіздер ал сіздер менен топ видеоны күтесіздер, иә. Енді, достар, давайте осы видеоға смело лайк басайық, каналға тіркелейік. Достар, сіздермен болған мен, Қазақ Про. Ал сау болыңыздар.